Жыл басынан Петропавлда велосипед ұрлығының 53 фактісі тіркелген. Олардың барлығы үй кіреберістері мен дүкен аулаларынан ұрланған. Өткен аптада полицейлер 7 шайтан арбаны иелеріне қайтарды. Полицейлер велосипед ұрлығына қатысы бар деген күдікпен 37 жастағы петропавлдықты ұстаған. Баукеспе бір велосипедті кем дегенде 10 мың теңгеге сатып пайда көріпті. Қазіргі уақытта қолды болған зат тәркіленіп, ұры уақытша ұстау изоляторға қамауға алынды. Петропавл қаласының бірқатар тұрғындары бірінші полиция бөліміне велосипед ұрланғаны туралы шағымданды. Жедел іздестіру шаралары барысында Петропавл қаласының тұрғыны анықталды. Оған Қылмыстық кодексінің 188-бабының 2-бөлімі бойынша айып тағылып отыр.